Теміртау әкімшілігінде өткен соңғы аппарат жиналысында қала әкімінің орынбасары Владислав Цай 2018-2019 жылдардағы күзгі қысқы кезеңдеріне қаланың инженерлік желілерінің дайындық барысына қатысты баяндама жасады. Ағымдағы жыл осы мәселелерге байланысты Оқжетпес-Т жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Акватрейдинг жауапкершілігі шектеулі серіктестіктеріне 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініпті. В том числе на тепловые сети 586 миллионов, на водопроводные сети 407 миллионов. Соның ішінде жылу желілері үшін 586 миллион теңге, сумен жабдықтау желілері үшін 407 миллион теңге, канализация желілері үшін 267 миллион теңге, электр желілері мен қосалқы станциялар бойынша 204 миллион теңге қаражат бөлінді. Құбырларды гидравликалық сынақтан өткізген уақытта 2 аптаның ішінде 114 жарық анықталды. Кейіннен барлық кемшіліктер жойылып, қалада ыстық су жайлап беріле бастады. 11 қыркүйектен 13 қыркүйекке дейін Оқжетпес-Т жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орталық және шығыс бөліктерінде жылу желілерінің гидравликалық сынақтарын өткізді. Нәтижесінде құбыр бойында 25 олқылықтар анықталып, олар дер кезінде жойылған. Ведется ремонт канализационных сетей, выполнение составляет. Кәріз желісі жөнделуде. Бүгінде 3 километр жерде жөндеу жұмыстары аяқталды. Бұл орындалуы тиіс жұмыстың 67%-ын құрайды. Оқжетпес-Т жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылысы жалғасуда. Жоспарланған 1,95 шақырымнан 0,5 шақырымында жұмыстар жасалып жатыр. Қалада жылу берілгеннен кейін жұмыс жалғасады. Қазақстан Республикасының энергетика министрінің бұйрығымен бекітілген жылу энергиясын пайдалану қағидаларына сәйкес электрмен жабдықтау және беру ұйымдары егер электр энергиясын беру ұйымының жылу желісіне қосылу техникалық дайындықсыз болса, тұтынушыға жылуды беру толықтай немесе ішінара тоқтатылады. В городе Темиртау, поселке Актау, всего 17 автономных систем отопления и БЕК-1. Теміртау қаласында және Ақтау кентінде барлығы 17 автономды жылыту жүйесі және 2 қазандық бар. Олардың барлығы алдағы жылыту маусымына толығымен дайын. Ағымдағы жылы Орталық Азия цемент акционерлік қоғамымен меморандум шеңберінде 15 миллион теңге сомасына қазандықтар ауыстырылды. Ал енді көмір мәселесіне тоқталып өтсек, ағымдағы жыл Теміртау қаласындағы және Ақтау қаласындағы қажеттілік шамамен 63 мың тоннаны құрайды. Оның ішінде бюджеттік ұйымдарда 2,5 мың, ал жеке үйлер үшін 55 мың тонна. Бүгін көмірдің бағасы тоннасына 11-ден 14 мың теңге аралығында. Қала әкімі Ғалым Мәшімов, егер биылғы жылы көмірдің мұндай көлемі жеткіліксіз болса, онда келесі жылы көбірек көлемде тапсырыс беру қажеттігін айтты. Потому что нету там центрального теплоснабжения. Будете работать особо, надо уже. Ол жерлерде орталық жылу жүйесі жоқ. Сондықтан жылыту маусымына қашанда дайындық болғаны жөн. Мысалы, алдағы 3 айға көмір мөлшері дайын болса, онда мәселе көп туындамас еді. Сондай-ақ жиын барысында әкім орынбасары қала тұрғындарының коммуналдық қызметтерге берешегінің көбейгені туралы да айта кетті. Биылғы жылдың 1 қыркүйегіндегі ресми деректерге сүйенсек, берешек 1,5 миллиард теңгені құраған. Олардың ішінде 700 миллион заңды тұлғаларға тиісті болса, 900-і халықтікі. Что касается задолженности сотрудников бюджетных организаций, согласно проведенному анализу. Бюджеттік ұйымдардың қызметкерлерінің қарызы бойынша осы жылдың 1 маусымымен салыстырғанда қарыз 21 миллион теңгеге қысқарып, бүгінде 76 миллион теңгені құрады. Шаһар әкімі Ғалым Мәшімов қала тұрғындарының өз берешектері туралы есіне салу үшін арнайы бейнероликтер жасауды ұсынды.